Естімеген елде көп. Түркменстанда енді үйіне интернет орнатқысы келген адамдарға VPN қолданбасы үшін арнайы құраммен ант қабылдатқызып жатыр екен. Егер де ант қабылдамаса, үйіне интернет орнатпаймыз дейді Түркмен билігі. Бұл ақпарат қаншалықты рас? Анық-қанығын тексеріп көрдік. Бұл ақпарат қазір тарап жүргенімен негізінен ескі ақпарат екен. Ең алғаш 2021 жылы 10 тамызда Азаттықтың Түркменстандағы қызметі жазған болатын. Азаттықтың жазуынша Түркмен билігі интернет орнатқысы келген азаматтарға VPN қолданбасы үшін арнайы құраммен ант қабылдатқызған дейді. Дегенмен әлі күнге дейін ресми түрде азаматтар арасында ант беруге байланысты мәжбүрлі түрде жағдайлар тіркелген жоқ екен. Сондай-ақ Түркменстанның бақ туралы заңы мен арнайы интернет туралы және оны дамыту туралы заңында да VPN туралы ешқандай ақпарат жоқ. Дегенмен Түркменстанда интернет пен VPN-ді шектеу туралы бұл алғашқы хабар емес. Бұған дейін де VPN қолданды деген күдікпен 10-шы сынып оқушылары мен мұғалімдері жауапкершілікке тартылып, айыппұл арқалаған болатын. Аракідік VPN-мен қоса Zoom платформасы мен PayPal төлем жүйесінде шектеп отырады. Ал мамандардың айтуынша Түркменстан билігі немістің Рохте Шварц компаниясының онлайн бақылауға арналған жабдықтарын сатып алған. Нәтижесінде VPN қосымшаларын орнату бойынша қызмет көрсететін мамандарға қысым жиілеп кетті дейді. Түркменстан билігінің дерегінше елді мекендерінің барлығы 100% жылдамдығы жоғары интернетпен қамтамасыз етілген дейді. Түркмен аралық агенттігінің төрағасы Қажымұрат Құдайкулиевтің айтуынша, қазіргі таңда Түркменстанда жалпы саны 3,1 миллион адам интернет пайдаланады дейді. Оның 421 мыңы сымды интернет қолданады дейді. Алайда халықаралық ұйымдар бұл ақпаратқа сенбейді. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Түркменстанда тек 5% халық интернетпен қамтамасыз етілген. Ал халықаралық телекоммуникация одағының дерегінше интернетпен қамтамасыз етілген халықтың үлесі 21,3% ғана. Freedom House-тың ақпаратына сәйкес Түркменстан азаматтарды саяси құқықтар мен бостандықтарын іс жүзінде толығымен жоққа шығаратын репрессиялық әрі авторитар мемлекет дейді. Сондай-ақ интернет цензура жоғары мемлекеттің бірі деп бағалайды. Ал шекарасы репортердің жазуынша Түркменстан сөз бостандығы бойынша ең соңғы елдердің қатарында, яғни 180 мемлекеттің ішінде 175 орында дейді. Көріп отырғандарыңыздай Түркменстан билігі мен халықаралық ұйымдар көрсеткен дерек жер мен көктей. Ал сіз қай ақпаратқа сенесіз? Ойыңызды комментке жаза кетіңіз, видеомен бөлісіп каналға тіркеліңіз. Шындыққа сіздің де таласыңыз бар.